берілген ә, синустың бір бүтін оннан алты пи деген функциясын аргументтерін аргумент, дегенде, аргумент, дегенде, аргумент, аргумент деген не аргумент дегеніміз мынау мына жер бұрыш қой аргумент деен осыны нөл мен пи бөлінген екі аралығына аралығына жататын бұрышқа келтір дейді окей ә, не істейміз жол көп енді оны істеуге мысалға былай істеуге болады бір бүтін оннан алты пи дегенді мен былай жаза аламын пи қосу нөл бүтін оннан алты пи деп жаза аламын ба әрине жаза аламын енді келтіре салайын осыны пи функция не істейді өзгермейді пиде синус нөл бүтін оннан алты пи болады ал енді пи плюс деген қай ширек пи плюс деген үшінші ширекке кетіп қаламыз 180 сексеннен арғырай қарай кетіп бара жатырмыз үшінші шеректе синустың таңбасы минус Шықма? шықты ма шықты болды міне тұр минус синус бұрышы нөль бүтін пи мына аралықта жатыр ма нөл мен тоқсанның арасында әрине жатыр а жоқ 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 дұрыс емес дұрыс емес пи бөлінген екі деген не ол нөл бүтін оннан бес пи ғой ал бізде одан асып кеттік қой кірмейді мынау мынау дұрыс емес асықпаңыздар енді окей ондай болмаса бұған келмесе онда мен былай істей аламын бұны синус екі пи минус нөл бүтін оннан төрт пи деп жаза аламын ба Бұлай жазуға бола ма? Әрине бола. Үткені 1.16 пи шығал ба бәрі. Так, енді бізде синус деген, а, жалпы 2 пи деген синус пен косинус период қой, апта сай саламыз. Сонда не болады? Минус синус деген тақ функция алдан шық кедеді. Минус синус 0.14 пи. Вот, енді манау үшін менде қайда 0 мен нен арасына кірді ма? 05 пи дің арасына. Yeah, енді кірді. Жаңа аспеттік болмайды так p деген бар ма минус еще вод міне тұр д нұсқасында б ны белгілеп оны өшіріп тастай Ол есеп шықты